Адам өлтіруші қанішерлер, адам жегіштер, барлығы сұмдық қылмыс жасағандар, адам деп атауға ауыз бармайтын тіршілік иелері. Әлемде осы уақытқа дейін 17.834 адам өлтіруші қанішерлер, адам жегіштер, барлығы сұмдық қылмыс жасағандар, адам деп атауға ауыз бармайтын тіршілік иелері. Әлемде осы уақытқа дейін қаншама жауыз қанішерлер өмір сүрген. Қамшы ақпараттық агенттігі әлемдегі ең атақты қанішерлердің хикаяларын оқырман назарына ұсынады. Психологтардың айтуынша қанішерлер психологиялық ауытқуға ұшыраған адамдар. Жастайынан белгілі бір зорлық-зомбылыққа душар болған, қатыгездік көріп өскендер. Қанішер клоун. 1994 жылы клоун лақап атты қанішер өлім жазасына екпе егу арқылы қайтыс болды. Оның шын есімі Джон Вейн Гейси. Бұл маньяк балалардың мереке кештерінде жұмыс істеп сол жерде оларға көз тастап отырған. 33 баланы зорлап өлтірген. Олардың 27-сі қылмыскердің жертөлесінде табылса қалғандарын суға батырып өлтірген екен. Келесі. Индонезиялық Ахмад Сураджи. Ахмад Сураджи. Индонезиялық маньяк 42 әйелді өлтірген. Барлығын бірдей тәсілмен жерге көміп тек басын қалдырғанда қылқындырған. Азаптанған әйелдің аузынан аққан сілекейді ішіп отырған. 2008 жылы ату жазасына кесілген. Келесі қылмыскер. Потрошитель лақап атымен белгілі Андрей Чикатило. Посткеңестік кезеңдегі ең жауыз қанішер аталған. Оның қолынан 12 жылда 52 адам қаза тапқан. 1994 жылы атылды. Адам жегіш қанішерлер. Николай Джумагалиев. Ол адам жегіш қандықол қылмыскерлердің ішіндегі ең атақтысы десек қателеспейміз. 1990 жылы Алматыда тұрған, жұмыс істеген. 47 адамды өлтірсе де, тек оны ғана дәлелденген. Джумагалиевтің өзі 50-ге жуық жезөкшелерді жегенін мойындаған. Олардың етінен тамақ әзірлеп, достарына да осы тамақты берген екен. 8 жылға ауруханаға емделуге жіберілді. Алайда кейіннен қылмыскер бостандыққа шыққан. Келесі қылмыскер. Issei Sagawa. Жапондық адам жегіш жастайынан дұрыс қалыптаспай толықтай жетілмегендігін өзінің әрекеттерімен дәлелдей бастаған. Студент шағында өзінің курстас қызын үйіне шақырғанда атып өлтірген. Одан соң 2 күн бойы оның етін жеген. 2 жылға бас бостандығынан айырылған ол кейіннен ауруханаға жатқызылды. Кейіннен Сагава ақыл есі дұрыс деп танылып бостандыққа шығады. Арада біраз уақыт өткен соң ол ресторандық сыншыға айналады. Бүгінде ол кітап жазып, сұхбат беріп танымал тұлғаға айналды. Қанішерлер туралы айтқанда әдетте ер адамдарды елестетеміз. Алайда тарихта сұмдық қатыгездігімен танылған қанішер әйелдер де бар. Жесір әйел. 19 ғасыр мен 20 ғасыр аралығында өмір сүрген бұл әйел өзінің жақындары мен туысқандарын о дүниеге аттандырған. Оның қолынан бірнеше күйеулері мен балалары қаза тапқан. Келесі қылмыскер. Джейн Топан. Медбике қызметінде болған Джейн Топан өзінің емделушілерін өлтірген. Балалар үйінен шыққан ол жоқсыздықта өмір сүрген, әкесі де ауру болған екен. Адамдарға есірткі салып өлтіретін болған. Осыдан ләззат алатынын мойындаған. Сараптамада Джейннің ақыл есі дұрыс еместігі дәлелденген. Келесі қылмыскер. Қанды графиня. Элизабет Батори қолынан 30 кейбір деректерде 650 адам өлген. Аңыздарға сүйенсек, ол өзінің құрбандарының қанында шомылған екен. Өмір бойы жас болып қалғысы келген ол тек қыздарды өлтірген. Аталған қанішерлердің барлығы өмірде болған, біз тыныс алған ауамен оларда тыныстаған. Бүгінгі күніде қанішерлер, маньяктар, адам өлтіретін жауыздар өте көп. Олардың бірін білсек, бірін білмейміз. Әрине көпшілік қандықолдардың психологиялық ауру екеніне еш күмән жоқ. Алайда кейбіреулері осы қылмыстардың барлығын өзінің жеке басының қажеттілігі мен ләззаты үшін жасағандығы жаға ұстатады. Дайындаған: Назерке Мұса.